ардақты көрермен 31-ші арнаның тікелей эфирінде информбюро студияда Аида Бұрынбай. Күннің маңызды оқиғаларымен таныс болыңыздар. Отан үшін қару асынып ерлікке барған ардагерлерге тиісті көмек беріліп жатыр ма? Неге билік оларды жылына бір рет қана еске алады? Осы күнге дейін 7,5 мың ғана қалған ардагерлердің бүгінгі тыныс тіршілігі қандай? Алматы облысында орналасқан 3 бірдей ауылдың наразы тұрғындары не себепті жолды жапты? Ауыл халқының балалары неге бірінен соң бірі ауруға шалдығуда? Жоғар жақта отырғандар неге бірін-бірі түсінбей әлек? Парламенттегі бүгінгі жиын неге тартыспен аяқталды? Жылы креслода отырған депутаттарға бұл жолы қай министрдің жұмысы жақпады? Астанадағы тәуелсіздік сарайының қызметкерлері пара алды деген күдікпен ұсталды. Еуропа қауіпсіздік ынтымақтастық ұйымының саммитінен бастап түрлі конференция мен кештер өткізіп келген сарай жетекшілері қанша миллиондар көргенде жолдан тайған. Семейдегі апатқа кім кінәлі? Қаладағы тұрғын үйлердің бірінің төбесі құлап, ерлі-зайыпты 2 азамат қайтыс болды. Бір сәтте жетімге айналған балалардың тағдыры енді не болады? Биыл 2-ші дүниежүзілік соғыстың аяқталғанына 68 жыл. Қазірде елімізде 7500 отан соғыс ардагерлері мен мүгедектері қалған. Отан үшін от кешкен бұл қарияларға құрмет көрсету кейінгі ұрпақ міндеті. Осы мақсатта бүгін Алматы облыстық жол көлік басқармасының қызметкерлері 40 жыл күштік құрылымдарда қызмет етіп, кеудесі медальға толған Алматыдағы ақсақалды үйіне барып құттықтады. Көпті көрген ардагер қарияның төсіне Ресей басшылары арнайы келіп, соғыста көрсеткен ерлігі мен қайсарлығы үшін Жуков медалін таққан екен. Сұрапыл соғыс жылдары ұрыс даласында шайқасқан қария бүгінде 90 жастан асқан. Ақсақал ол көздері шенді шекпендінің баласы, қарапайым отбастан шыққан ұлдармен қан майданда қатарласа жүріп, жауға шауып, жаға жыртысты деп отыр. Тіпті немістердің қолына түсіп, қапасқа қамалған өзі баласы Яковты Иосиф Сталин неміс генералына ауыстырып, аман алып қалуға мүмкіндік туғанда, қатардағы жауынгерді генералға ауыстырмаймын деп кесіп айтып, қызмет бабын сол кезде де пайдаланбаған деп отыр. Ал бүгінде мұнда ерлік көрсететін әкім министрлердің жоқтың қасы. Қазірде бақуаттылардың баласы соғыс тұрмақ әскерге де бармайды дейді ол. Қазір әскерге мен үлкендердің барлығы бармайды. Мен бұл айтайын. О кезде бәрін мұна политбюро бар ғой ішінен. Бәрін балалары соғыста болды. Вышинскийдің баласы, Кагановичтің нелердің барлығы бүкіл политбюролардың балалары соғыста. Ал Атырау жұрты жаппай әскери «Катюша» әнін шырқады. 12 мекеменің алдына жиналған көпшілік сағат тура 12:30 соққанда ән айтып мереке көркін қыздырды. Облыстық әкімдіктің 150-ге тарта қызметкері бүгін жұмыс кабинеттерін тастап, әйгілі «Катюша» әнін шырқады. Олардан оқушылар, дәрігерлер мен әртістер де қалыс қалмады. Мереке қарсаңына қатысты ұйымдастырылған шараға қала халқы жаппай қатысты. Бүгін 9 мамыр Ұлы Отан соғысының жеңісі. Соған қарсаңында бүгін «Катюша» әнін осы академия хоры ұжымы болып, барша ұжым болып ән айттық. Сол әннен үлкен әсер алдық. Ал ақтөбелік ардагерлер жеңіс мерекесі қарсаңында өздері концерт қойды. Отан соғысына қатысушылар әскери әуенге би билеп, көпшіліктің де өздерінің де көңіл күйін көтерді. Әдеттегі жиын гүл қоюдан басталып, ант берумен жалғасты. Мереке Ұлы Отан соғысы мен тыл ардагерлеріне ақшалай сыйлық берумен де әрлене түсті. Артынша «Катюша» мен «Жасыл үйеңгі» әні қойыла салысымен қариялар жастық шақтарын еске алып би алаңына шықты. Бұнда біздің еліміздің қарулы күштерінің нығайғанын, күшейгенін, техникалық базасының күшейгенін, және жауынгерлердің шеберліктерінің күшейгенін көріп қуанып қалдық. Ал Отан соғысының 90 жастағы ардагері Сапар Жетпісқалиев, Атырау қаласының әкімі Серік Айдарбековтің пәтер беремін деген уәдесіне әлі күнге сеніп келеді. Өткен жылы ғана қала басшысы ақсақалға жаңа жылға дейін қоныс тойын тойлайсың деп сөз беріпті.
Соғыста жүріп өткен күрделі жолы 90-ға келген Сапар Жетпісқалиевтің күні кеше болғанда есінде. Сарбаз болып, әскер қатарына іліккен бойда 3-ші Украин фронтына түсет. Ресей арқылы өтіп, бірнеше қалаларды жауығынан аман алып қалған қазақ баласы бірнеше рет жарақатталып, соғыс алаңынан алшақтап та қалған. Әсіресе сұрапыл жылдары сарбаз есінде қалғаны Сталинград түбіндегі шайқас. Қараулы сұрған азам, қарасам көк, қызыл, сары, сынырақтар дейтін батысқа қарай шығады. Алайда жауға кеудесін қарсы қойған қайсар қазақ баласында бүгінде баспана жоқ. Ақсақал немересінің отбасымен бірге Атырау маңындағы кішігірім ауылда тұрып келеді. Әкіміне Айдарбековке кірдік. Ол кісі бәнаға осы 2012 жылдың аяғына дейін, немесе 2010 жылдың 1-90-ына дейін береміз деп бізге уәдесін берген болатын. Енді ата сол соны күте-күте шаршады. Ал тұрғын үй коммуналдық шаруашылығындағылар жаңа тұрғын үйлерге жаппай ауыл азаматтары орналастырылып жатқанын айтады. Өткен жылы ардагерге уәдетілген пәтер биылғы жылдың соңына қалыпты. Тізімде тұрған барлық ардагерлеріміз жыл аяғына дейін толық жаңадан үй алатын болады. Ардагер соғыстан кейін кеңес үкіметі берген баспанада әлі күнге тұрып келеді. Ал тіркелген жер теліміне үй көтеруге қаржының жоқтығы қолбайлау болған. Лимар Салиев, Күлбадам Назбенова, Ғанис Сағындықов, Информ бюро, Атырау. Өзгеде ақпарат, Семей қаласында тұрғын үйлердің бірінің төбесі құлап, ерлі зайыпты қайтыс болды. Қайғылы жағдай бүтін бір отбасы шырт ұйқыға кеткенде болған. Үш бөлмелі тұрғын үйдің төбесі құлаған сәтте, оның астында қалған 81-ші жылғы ер адам мен әйел тіл тартпай кеткен. Оқыс оқиға кезінде үйдің ішінде балалар да болған, абырой болғанда олар басқа бөлмеде ұйықтаған. Алдын ала жүргізілген қорытындылардың нәтижесі тұрғын үйдің төбесі құрылысқа салынған кірпіштердің тығыздығының шамадан тыс болуынан немесе баспана шатырының ескіруінен құлаған. Сондай ақ мамандар тұрғын үй пойыз жолдың жанында орналасқандықтан үйдің жиі қозғалуы да баспана шатырының құлауына себеп болуы мүмкін екендігін алға тартуда. Площадь обрушения составила 15 квадратных метров. Жалпы апаттың аумағы 15 шаршы метрді қамтиды. Қайғылы оқиға шатырға салынған бөренелер үстінен жүргізілген тас кірпіштерді көтере алмауынан болуы мүмкін. Рак, тыныс, демікпесі, аллергия. Алматыдан 30 шақырым қашықтықта орналасқан екі бірдей ауылдың тұрғындары адам қолымен жасалып жатқан кеселден құтқарыңдар деп көшеге шықты. Наразы топ екі елді мекенді бөліп жатқан кен орнын ауылдан аластатуды талап етіп отыр. Тек талаптарын тас жолды жауып, айтқан топтың тілегін өндіріс орнының басшылығы құп көрмеді. Қазба жұмыс ауласына жақындап келе жатқан елдің жайын Ирина Советжанқызы көріп қайтты. Құрылысқа қажетті құмта шығаратын кен орнына қатынайтын камаздардың жолын бөгеген бәйтеректердің талап осы. Табиғатымызды бүлдіріп, таш жолымыздың талқанын шығарған өндіріс орнын ауылдарынан аластатуды сұрайды. Мынау сол жағымыздан үйімізге қарай уже қазып келе жатыр. 1000 метрге де жетпейді, үйімізге уже 300 метр ақ. Мына жерде тұрған башня су ішіп отырмыз. Ана жерді қарасаңыздар су шығарып тастады карьерлер. Біз қалай су ішеміз? Арам су ішеміз ба? Өндіріс аумағынан келетін және оған баратын көліктерден шыққан шаң кеудемізді қауып, ауру болдық. Бір кездегі ауа сап саяжай бүгінде экологиялық ахуалы мүшкіл аймаққа айналды дейді ауыл тұрғындары. Балашағамызға қандай зиян екенін, жаңағы рак ауруы, мына неше түрлі әзірге астма ауруы, аллергический аурулардың бәрі осыдан пайда болады. Бәйтерек ауылындағы тұрғын үйлер мен өндіріс орнының арасындағы қашықтық 30 метрді құрайды. Заңға сәйкес бұл қашықтық 1000 метрге дейін жетуі тиіс екен. Салдарынан тұрғындар балаларының қауіпсіздігі үшін алаңдаулы, сондықтан ойын баласын үйлерінде қамап ұстауға мәжбүр. Получается, все поле перерыто. У меня дети на улицу выпусти, попробуй. А если в какую-нибудь яму упадет? Бірақ халықтан көрі қазбасының қамына алаңдаулы кен орнының басшысы өз жұмыстарының заңды екенін дәлелдеп әлек. Олар заңсыз деп айтса, онда прокуратураға жазсын, ЧСК-ге жазсын, СЕС-ке жазсын. Бізде қағаздардың бәрі бар, бәрі түгел қағаздар, құжаттардың бәрі бар.
Бірақ тұрғындар директор айтқан мекеменің бәріне шағымданған. Айтуларынша таяуда ғана шаң-тозаң шатағымен аудандық прокурорлар да танысыпты. Бірақ әзірге нәтиже жоқ. Ал ауылдың маңайын өндіріс ошағына айналдыруға рұқсат еткен әкімдік өкілдері наразы ел ашынып жол жапса да қарасын көрсеткен жоқ. Ирина Сәлетжанқызы, Думан Сүлейменов, Информбюро 31 арна, Алматы облысынан. Жасыл экономика туралы не айтқандарыңды түсінбедік, бірақ шегінерге жеріміз жоқ. Артымызда Экспо 2017 көрмесі. Мәжіліс депутаттары бүгін осылай деп жаңартылған энергия көздеріне қатысты заң жобасын бірінші мақұлымда мақұлдай салды. Парламенттегі тартыс туралы Ерлан Ербота толығырақ. Депутат вам формирует уже второй раз вопрос, вы опять уходите в общие форматы. Или некомпетентен, или вообще не готов по этому вопросу. Мәжіліс төрағасынан бастап, қарапайым депутаттарға дейін бүгін қоршаған ортаны қорғау мен индустрия және жаңа технология министрлігінің шенділерін осылайша сынғалды. Үкіметтегілердің еті қарапайым 2050 жылға дейін желмен су және күннен алатын энергия үлесін 50%-ға жеткізу. Ол үшін ойдан қырдан жиналатын инвесторға жеңілдік жасап, жер телімін беру, сосын 15 жылға өзгермейтін тариф енгізу қажет. Кәсіпкерлер осы тарифті есепке алып, бизнес жобасын жасақтап алмақ. Инвесторлар өлде шешеді. Ол Европадан әкеле ма, Қытайдан әкеле ма, ол қанша пайда табатын өзі біледі. Бірақ әрине біз осы Қазақстанда жасалған күн панельдерді, оларды мысалы қолдаймыз. Бірақ депутаттар оңай амалға алдана қоймады. Сөздеріне қарағанда бұл мәселені шенділерден гөрі шемішке дей шағып отырған жайлары бар. Тіпті депутатқа бизнеспен айналысуға болмайтын болса да, заң талабына қарамай зауыт салып жатқандары да бар екен. Балалы үйде ұрлық жатпайтын секілді қызды қызымен бүгін ондай қабілеттерін де айтып қойды. У нас один знакомый есть депутат, он строит завод по изготовлению, не он строит, за него строит. И такое бывает, да? Он строит завод по выпуску солнечных батарей. Но сколько у него поперек дороги стоит проблем? Қалаулардың бизнеске ептілігінен бе әйтеуір кәсіпкерліктің жілігін шағып майын ішкен Нұрлан Қапаровтың өзі байқамай айтқан сөздер үшін бірнеше рет тілін тістеп те қалғандай болды. А? Тігілген. Подержи, пожалуйста. Қазіргі таңда еліміздегі электр қуатының 0,5% ғана күн мен желден келеді. 2050 жылы бұл көрсеткіш 50%-ға жетуі міндет. Бірақ айта кетер бір мәселе, осы салада инвесторға кең жол ашудан қондырғылары өте арзан Қытай кәсіпкерлері төрімізді басып қалмай ма? Депутаттар бұл сұраққа нақты жауап қатпаса да, ниеті бар ел азаматтарын көштің соңында қалдырмаймыз дейді. Шалғай жатқан елді мекендерде тұратын адамдарға осы жаңағы жаңартылатын энергияны пайдаланатын қондырғыны сатып алу үшін үкімет 50% жеңілдік беріп отыр. Бұл аппарат міндетті түрде Қазақстанда жасалыну керек. Бір қызығы, айтқандарында береке жоқ деп үкімет мүшелерін сөккен депутаттардың өздері жиын соңында бұл заң жобасының маңызы өте ауқымды деп салды. Поэтому этот законопроект очень важен для экономической и технологической модернизации нашего Казахстана. Осылайша тартпаларында бір жылдан астам жатқан тарихи маңызы бар делінген заң жобасын депутаттар оп-оңай мақұлдай салды. Айтуларынша 2017 жылдағы Экспо көрмесіне құрғол баруға болмайды. Ал күн мен судан алынатын энергия көбейгенде жарықтың тарифі арзандай ма деген сұрақ жауапсыз қалды. Руслан Ербота, Арман Бөкей, Информбюро, Астанадан. Аса маңызды халықаралық және ел ішіндегі саяси жиындар өтіп жүрген Астанадағы тәуелсіздік сарайының қызметкерлері ұсталды. Қаржы полициясы оларға пара алды деп айып тағып отыр. Тәуелсіздік сарайының осы күнге дейін жаман аты шыққан емес. Еуропа қауіпсіздік ынтымақтастық ұйымының саммиті де осы сарайда бар салтанатымен өтті. Одан бері бұл ғимараттың табалдырығын аттап, алқалы жиынға қатысқан әлемге белгілі жандарды санап шығу мүмкін емес. Енді міне мемлекеттік кәсіпорын меншігінің қызметкерлері өздерінің алған қолдарымен көзге түсті. Ғимараттағы өртке қарсы шараларды жүргізу үшін өз қызметін ұсынған серіктестікпен келісім шарт жасауға мұндағы басшылар пара сұрапты. Енді қаржы полициясының айтқаны дәлелденсе, олар сот шешімімен бас бостандықтарынан айырылуы мүмкін. Арлан Систем СНС жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директорынан 576 мың теңгені пара ретінде алды деген күдікпен Тәуелсіздік сарайы мемлекеттік коммуналдық қазыналық кәсіпорны директорының коммерциялық сұрақтар бойынша орынбасары Зейнел Габдин және осы мекеменің мемлекеттік сатып алулар бөлімінің бастығы Бақтыбаев ұстады.
Бостондағы терактың тергеуісіне жеткілікті дәрежеде көмек көрсетпеді деп айыпталып отырған Азамат Тажаяқов әкесімен жолықты деп хабарлайды CNN. Студенттің әкесі Әмір Исмағұлов ұлымен 40 минут бойы сөйлесуге мүмкіндік алған. Айта кету керек, Азамат пен Диас Қадырбаев Бостонда жарылыс жасады деген Сарнаевқа жәрдемдесті деген айыппен қамауға алынған. 15-ші сәуірде болған жарылыстан 3 адам қаза тапқан еді. Исмағұловтың айтуынша, ұлы заңға қайшы әрекет жасап жатқанын білмеген. Ол тиісті емес жерде, тиісті емес уақытта, тиісті емес адамдармен болған дейді әкесі. Және ақш органдары жағдайды анықтап, ұлын босатады деп үміттенеді. Өйткені ұлы Джохар Сарнаевқа көмектескісі келмеген. Егер Диас екеуі жәрдем жасағысы келсе, Сарнаевтың рюкзагын өртеп жіберетін еді дейді ол. Ал тергеушілер жарылғыш заттары бар сөмкені 2 күннен соң қоқыстан тауып алған. Осыған орай ақш органдары бұл әрекетті тергеуді жаңалыстыру ретінде бағалап, 2 қазақ студентіне 5 жылға дейін түрмеде отыру қаупі төніп тұр. Ал олармен бірге ұсталған Филиппс 100 мың доллар кепілмен бостандыққа шықты. Ал қолы жоқ суретші саусақ іздері болмаған соң Қарағандыдан Ұлыбританияға шығарылмады. Мәселеге қатысты халықаралық жанжал туындамау үшін Қарпбек Күйіковтан Британ жағыда кешірім сұрап үлгерді. Атым жобасының құрметті өкілі Қарпбек Күйіков Ұлыбританияға ядролық қарусыздандыруға қатысты жиынға жол жүрмек болған. Алайда шетелге шықпақ болған мүгедек кедергіге тап болады. Қол жоқ жаннан саусақ іздері басылған құжатты талап етіп, арғы бетке өтуге тыйым салыныпты. Құжатпен бірге хат жіберіпті. Онда саусақ іздерінің сапасы нашарлығы жазылған. Семей ядролық полигонынан ұзақ емес жерде туылған Қарпбектің бала күнінен қолдары болмаған. Белсенділігінің арқасында Невада Семей қозғалысына кіріп, қызу жұмысты бастап кеткеннен берде біраз жыл өтіпті. Енді Қазақстан бұл халықаралық жиынға қатыса алмайды. Осы жағы мені қынжылтады. Біз ол жерде ядролық полигон жайлы, атом жайлы айтар едік. 40 жылға созылған полигонның зардабын көрсетеміз деген жоспар болған. Жалғыз жоспар бұл емес, отандасымыз Ұлыбританияда жеке көрмесінде өткізбек болған. Ал Англия өкілдері болса, жақында ғана қолы жоқ суретшіден кешірім сұрап, құжатты қайта рәсімдеуден өткізуді өтініпті. Алайда Қарпбектің ендігі жоспары Корея елінде. Лимар Салих, Людмила Батюшкина, Ирина Нинашева, Информ бюро, Қарағанды. Алда көретіндеріңіз. Филиппинде Майон жанартауы оянды, аспанға қарай атылған табиғи апаттан қанша адам көз жұмған. Қазақстан құрамасы Сочидегі олимпиададан қанша медаль әкелуге уәде беріп отыр. Елдің сенім артып отырған спорт түрлері қандай. Қазақ эстрада жұлдыздары қайырымдылыққа жақын ба? Әншілердің қайсысы жарымжан жандарға көмек қолын созудан қашады? Бізбен бірге болыңыздар. Назарларыңызда Информ бюро. Филиппинде оянған Майон жанартауы 5 адамның өмірін қиды. Ресми биліктің мәліметінше қаза тапқандардың саны бұдан да көп болуы мүмкін. Биіктігі 2,5 шақырым Майон өңірдегі белсенді жанартау болып табылады. Күлмен тау жұмыстар аспанға атқылай бастағанда тау бөктерінде 20-ға жуық адам жүрген. Жергілікті билік өкілдерінің хабарлауынша кем дегенде 7 адам жараланып, 5-еуі оқиға орнында көз жұмған. Абырой болғанда жанартауға өрлеп шығуға бекінген бір топ адам оқшауланып қалған. Қазірде жанартау маңында құтқарушылар тобы жұмыс істеп жүр. Ал Бангладеште Рана Плаза фабрикалық кешенінің опырылып құлауы салдарынан қаза болған адамдардың саны 700-ден асты. 2 апта бұрын құлаған 8 қабатты ғимараттың қиырындары астынан адамдардың жансыз денелері әлі шығарылуда. 4 тоқыма фабрикасы орналасқан ғимараттың әпсетте опырылып ортасына түсуі Бангладеш жұмысшыларының жаппай наразылығын тудырды. Бұл оқиғадан кейін елдегі өзге фабрика қызметкерлері бас көтеріп, жұмыс берушілер зауыттардағы қарапайым қауіпсіздік ережелерін сақтамайтындықтарын айтып наразылық білдіруде. Ел премьер-министрі ереушілерді сабырға шақырып, жұмыс орындарына оралуды өтінген. Ал 8 қабатты кешеннің құлауына байланысты 9 адам қамауға алынды. Боливия халқы биліктен еңбек реформалары мен зейнетақыны көтеруді талап етіп жаппай ереуілге шықты. Ашынған халық өздеріне тосқауыл болмақ тәртіп сақшыларымен ерегесіп, текетірес салдарынан 10 шақты адам жараланды.
Зауыт баш жұмысшылары мұғалімдер мен кеншілерден құралған нарасы топ үкіметке зейнетақы мөлшері еңбекақы мөлшерінің 70-100% құрау керек деп талап қоюда. Қалың бұқара басшыларының наразын өздеріне аудару үшін қала көшелерін жауып тастап, қоқыстарды өртеп, тәртіп сақшыларына тас лақтырып жаппай тәртіпсіздік орнатқан. Бұған жауап ретінде полицейлер көзден жас ағызатын газ қолданған. Қарсыластық салдарынан 7 адам ауыр жарақат алып, шамамен 30 адам тұтқынға алынды. Samsung компаниясының жаңа флагманды қалта телефоны Galaxy S4 Қазақстанда сатылымға шықты. Заманауи гаджеттің процессорлық ядралары артып, экрандағы қанық түстердің үйлесімі жақсарған. Сондай-ақ смартфон адамның көз қимылын бағатын жаңа функциямен жабдықталған. Телефонның бар мүмкіндіктерін Жанар Жолдаева түсіндіріп береді. Нью-Йоркте тұсауы кесілген Galaxy S4 көп күттірмей елімізге де жетті. Судай жаңа гаджеттің жаңа мүмкіндіктерін Алматыда өткен кездесу барысында Samsung компаниясының басшылары тарқатып айтты. Смартфонның сырт келбеті өткен жылы шыққан Galaxy S3-ке ұқсас келген. Алайда оған қарағанда жеңіл, жіңішке, әрі қызметі жылдамырақ. Ұялы телефон соңғы Android нұсқасында жұмыс істейді. Бұл смартфонда температура мен ылғалдылықты өлшейтін қасиет бар. Мысалы, сіздің үйіңізде сәби бар делік, оған салқын тиіп қалмас үшін пәтерде қалыпты қолайлы температура болғаны жөн. Дәл осындай жағдайда қоршаған ортаның жайлылығын өлшеу үшін телефонның көмегіне жүгінуіңізге болады. Samsung-тың ақылды смартфоны адамның көз қимылын сезіп, іс әрекетін бағат. Бұл арқылы қолданушылар дисплейдегі беттерді көзбен түртіп парақтап, экранға қол тигізбей суреттерді көре алады. Бұл Galaxy S4-тің өзге телефондардан оқ бойы озық тұрғанының дәлелі. Galaxy S4-тің күнделікті өмірді жеңілдететін тағы бір қарапайым функциясы бар. Егер де сіз қандайда бір себептермен сізге шалынып жатқан қоңырау тұтқасын көтере алмасаңыз, оны тек қана мынандай қимылмен ғана жасауға болады. Дүкен сөрелеріне түскен жаңа телефонның бағасы 140 мың, тұтынушыларға 16 мен 32 гигабайттан тұратын жадысы бар, қалта телефонының ақ және қара түсті екі үлгісі ұсынылған. Қазақстанның әрбір азаматы бір көргеннен Samsung телефонын атып сатып алады деген үміттеміз. Samsung компаниясы Алматыда өткен тұсаукесер құрметіне Ресейдің танымал жұлдызы Сергей Лазаревті шақырып, Республика сарайында думанды кеш ұйымдастырды. Бұл күні смартфонды өз көзімен көріп, оның мүмкіндіктерін тексеріп көремдеушілерге арнайы алаңдар ұйымдастырылып, түрлі ойындар ойнатылды. Жанар Жолтаева, Дәулет Есенбаев, Данияр Жүсіпов, Информбюро 31 арна, Алматыдан. Алматыда өмірге құштарлық деген атпен қайырымдылық концерті өтті. Қоғам үшін игі істер атқару нағыз өнер деп білетін қор ұжымының бұл кешті ұйымдастырудағы басты мақсаты жасаған жұмыстарына халық алдында есеп беру, өздеріне деген халықтың сенімін арттыру және еріктілерге қолдау көрсету. United KZ қайырымдылық қоры енді павлодарлық бір жарым жастағы Ангелинаға қол үшін созбақ. Оның еті мен терісі бірікпейді, яғни ген ауруына шалдыққан. Аталмыш қор алдағы уақытта да қайырымдылық шараларын ұйымдастырып, көмекке зәру бүлдіршіндердің өміріне араша түспек. Осы кешті қолдауға эстрада жұлдыздары Жеңіс Ысқақова, Меруерт Түсіпбаева, Мақсат Базарбаевтар келді. Халыққа осы 2012 жылғы жаңа емделіп шыққан балалардың бәрін көрсетіп, ол балалардың арасы екенін, сеуіл немесе басқа шет жақта жаңағы емделуіне көмектескенімізді көрсеткіміз келді. Негізінде бізге халық көп көмектеседі. Біз Ванкуверде өткен олимпиададан жоғары өнер көрсетуіміз керек. Сочи олимпиадасында қысқы спорт түрлерінен ұлттық құраманың алдында жоқ дегенде екі медальға қол жеткізілуі көзделіп отыр. Осылай деп спорт және дене шынықтыру агенттігінің төрағасы Елсияр Қанағатов хабарлады. Оның айтуынша әлем чемпионаттарында сәтті өнер көрсетіп жүрген спортшылар көк туымызды желбіретіп, тұғыр биігінен көрінуі мүмкін. Нақты айтатын болсақ, шаңғы спортынан бағы жанып жүрген Алексей Полторанинға үміт артуға болады. Сочидегі біздің мақтанышымыз осы спортшы болуы тиіс, дейді Қанағатов. Дүбірлі додада шаңғы спортынан Қазақстанның басты қарсыластары Ресей, Норвегия, Швейцария елдері болмақ. Қазақстан әскерінің тілі қашан қазақшаланады? Жарты жаханды жаулаған батыр бабаларымыздың рухы бүгінгі сарбаздардың бойынан табылама. Рух қайрағы болатын патриоттық әндер мен қазақ жауынгерлерінің бүгінгі жайы азғана жарнамадан соң сөздің шыны керек жобасында. Бүгінге осы, алдағы мерекелік күндеріңіз сәтті өтсін. Амандықта жүздескенше.